Терроризмді насихаттады деген күдікпен Келес ауданының тұрғыны ұсталды. Арнайы операцияны полиция мен Ұлттық қауіпсіздік комитеті департаментінің қызметкерлері жүргізді. Ведомствоның мәліметінше 26 жастағы ер адам сәләфизмді ашық үгіттеп тыйым салынған Өзбекстан ислам қозғалысы ұйымының идеясын қолдап, оны тек әлеуметтік желілерде ғана емес, сонымен қатар ауылдастар арасында белсенді түрде насихаттаған деген күдікке ілінді. Оның үйін тінту кезінде радикалдық бағыттағы кітаптар мен түрлі әдебиеттер табылған. Аталған факті бойынша Қылмыстық кодекстің 256 бабы терроризмді насихаттау немесе терроризм актісін жария етуге шақыру бойынша тергеу басталған. Өзде жихадқа дайындалып жүрген азамат лаңкестікті насихаттаған үшін 12 жылға дейін сотталуы мүмкін.